Ассаламу алейкум. ЮА Қырым телеканалында хаберлер жанлы яйында. Студияда Имран Усейнов чалыша. Русейдегі Ростов-на-Дону шәрінде махкеме отырышуы, Олег Приходьконың махкеме отырышуы девам етті ве бүгін қабатлав тарафы уч шааты сорғыланылды. Олардың екісі тинтув кечірген ФСБ хадимы бірісі де шаат ве олар тұтып алынған флеш-карта ве телефон аққында айтып берділер. Бұл есе жальжерге көре Приходьконың теракт азырлағаны аққында таздықлай. В ходе допроса данных свидетелей, по мнению защиты, были допущены и выявлены ряд нарушений, которых защита будет уже говорить в прениях и в последующих ходатайствах отражать. Также некую тень дает на прозрачность этого процесса, на прозрачность следственного действия, в ходе которого были выявлены, якобы обнаружены, изъяты мобильный телефон и флешка, которые, по мнению защиты, не принадлежат Олегу Аркадьевичу. Олег Аркадьевич утверждает, что данные предметы были ему подброшены. Данная флешка содержит план схемы по местности города Саки, как пройти в администрацию города Саки, автомобильный маршрут, пешеходный маршрут. Очевидно, что если даже предположить, что кто-то бы и делал такую схему, но однозначно жителю САК, человек, который живет с 50-х годов в городе Саки, никакие схемы не нужны для того, чтобы добраться до городской администрации. В том числе из ФСБ, которую глава семьи называет по-старому. Товарищ из НКВД. Октябрь айында тәқпиф етілді. Оның евінде теракт азырланмасы қабатлавынен тинтув кечірілді. Ижральжилерінің мәліметіне көре Приходько Қырымны Украинаға қайтармақ үшін Львив ве Сах шәрлерінде терактлар азырлады. Приходько бұл қабатауларыны редете, о апыске Украина тарафтарлығы үшін атылғанындан емин. Русия ижғал етілген Қырымда Украинаға айт олған шейіні йоқ етмеге тырыша. Бұл ақта Дежнебит дипломатлар ве Бірлешкен Девлетлерінің тешкілет темсілжілерінің көрішу вақтында Украина ортодокс кілісінің баш папазы Епифания айтып берді. Епифания Украина акиметі ве халқара топлылықларыны Русияге қаршы басқыны девам етмеге чағырды. Қырымда дин сербеслігі да зеде басқы көрмеге башлады деп білдірелер. Ижал етілген ярмадада Украина аққында хаберлерінің аман-аман 20% стандартларға көре язылмай, бөле рақамларына Қырым ақ ұқық қорчалайжы группасы тақдим ете. Украинада соңки ай ішінде коронавирус себебінден хастаханелерге етқызылған инсанлардың сайысы аман-аман 2 қат артты. Бұл ақта Украина сағлық сақлав назирі Максим Степанов хабер ете. Шымды хастаханелерде 6,5 bin инсан болна. Бұл есе июль айына көре 3 binге зияде. Соңки 24 саат ішінде Украина 1974 кішіде коронавирус таздықланды. 49 инсан өлді. Бұл есе пандемия башындан ең бұйық рақам. Ең чоқ қаста сайысы Киев, Харьков, Львив ве Одесса велетлерінде қайдетілді. Умумен Украинада 112 бинден зеде инсан ковидке яқаланылды хабер етіле. Акимет бұл себептен карантин тедбірлеріні октябрның соңына же узатты. В зв'язку ви бачите, з погіршенням ситуації на території країни у всіх без виключення регіонах на території всієї країни, незалежності від рівня небезпеки, починаючи з зеленого і далі, було заборонено проведення дискотек, роботу нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організації дозвілля, тобто ми не говоримо про ресторани, кафе і інші заклади харчування, а саме в те, що стосується організації дозвілля, тобто такі розважальні якісь заходи. А також проведення концертів, але зауваження, що крім тих, що проводяться з закладами культури, для яких концертна діяльність протягом останнього року є основним видом діяльності. Ижғал етілген ярымадыда Украина аққында хаберлерінің аман-аман 20% стандартларға көре язылмай. Бөле рақамларыны Қырым ақ ұғы қорчалайжы группасы тағдим етті.
Эсабатта ilk evvela малюмат яңылышлығы, пропаганда ве информацион душманлық ақында сөз үрсетілі. Тafsilatlıca Лейфхамызда. Қырым медиа қаберлерінің 19%-інде бұзылулар бар. Бұл ақта Киевде кечкен тогерек маса вақтында Қырым ақ құқық қорғаушы группасының араштырмачысы Ирина Седова айтып берді. Экспертлер исе эпосы олып 8 медиа ресурсына араштырды. В кримських медіа порушень більше. Якщо ми кажемо про середню цифру, то це 19% новин, які написані не по стандартах. Знову ж таки, різна кількість новин на різних сайтах. Тут ми кажемо про новини про Україну, які містили слова Україна, українці. І тут найбільший порушник – це сайт Форпост Севастополя, який більше половини новин просто пише недостовірних, які містять собі мову ворожнечі, фейки, пропаганду. Там дуже велика кількість порушень різноманітних було на цьому сайті. Қырымдан келген журналист Микола Семена ишгалден сон Украина хабер васталары ярым ададан чықмаға мәжбүр олды деп айта. Оларның еріне есе ишгалжы медиалар келді. Думаю, що це все робиться спеціально і спеціальним умислом. І однією з своїх задач зараз ті засоби масової інформації, які в цьому беруть участь саме в Криму, вони і вважають не недопущення розпалювання ворожнечі, а навпаки саме розпалювання ворожнечі для того, щоб ускладнювати ситуацію з відносинами між Кримом і Україною. Ақ құқық қорчалайшыларының айтқанларына көре базада ишғал етілген Қырым или бағлы журналистика стандартларына Украина незареті астындаки күтлеви хабер васталары да riayet етмей. Амма бұның себеплері башқадыр. Шу жүмледен Русия пропаганда ресурслары тарафындан тарқатылған яңлыш малюмат, яғни пропаганда ола. Бұның ембераберлікте экспертлер қайдеті ки чоқысаларда медиа Қырым или бағлы яңлыш ыстылат құлана. Доғыру ыстылат есе Русия пропагандасына қаршы көрешмек үшін усулдыр, дейлер олар. Ишғал етілген Қырымда пандемия башындан бір күн ішінде ковидке яқыланғанларының ең бұйық сайысы қайдетелді. Соңғы күн ішінде Қырымда 56 инсанда коронавирус таздықланды. Бір инсан өлді. Да екісі ишғал етілген ақиярда. Бұл ақта ишғалжы акимиет хабер еті. Пандемия башындан Қырымда умумен 2187 инсан коронавирусқа оғырады. Олардан 28 инсан өлді. Ишғал алтындаки ақиярда есе 473 хаста ве 18 өлі. Августың 29-нан башлап Қырым идари сыңырдаки кіріш-чықыш ноқталары яңыдан чалышып башлайжақ. Бөле қарарыны Украина назирлер кабинеті чықарды. Ярымададан Украина қытасына чықалыналарының эпісі де илявесіні юклеп, евде самоизоляцияда кечмек керек. Бұны япма істеймеген илер барып коронавирусқа тест бере біле. Бұйын бері-берлігде 12 яшына балалар ве халқара тешкілатларының темсілжілері истисна оларақ самоизоляция кечмей. Қырымдан чыққанларының янындан махсус коронавирус сигортасы да олмақ керек. Августың башында Русия президенті Владимир Путин ишғал етілген Қырымның Таврида трассасыны өзі арабанен контроль етіп шықты. Путиннің кеткен yolның бір қысымыны башқа арабалар үшін қапаттылар. Бүгін ишғалжы акимиет Таврида трассаның бітірілмесіні ве ресми açılышыны иленетті. Хатырлатам, оның құрылышыны үшін ишғалжылер Қырым сакинлерінден бинглерде топырақ пайларына тартып алды. Құручылық фияты есе дефаларжы артты. Бұйын бері-берлікте халық арасында Таврида трассасы чоқ қаза себебінден өлім трассасы деп адландырылды. Украин тілінде 4 жылтлық аудиокитап медениет активистлерінің конгрессы Жемат тешкілаты тарихчы Валерий Возгриннің китабына тержиме етмеге башлады. Шымды пара топлалер активистлерінің тешебесіне Милли Меджлизде қол тұтты. Китап аққында тәфсиятлыжа меслікдешім айтып бережек. Авторка проєкту «Світи, народи. Історія кримських татар» Віра Правило каже, ідея створити першу аудіокнигу історії кримських татар виникла ще взимку цього року. Відтоді й почали працювати над його реалізацією.
Ми відчули і почули запит кримських татар на те, що було б чудово, і вони вже давно мріють про те, щоб книга Валерія Возгріна «Історія кримських татар» була доступна українському читачеві, власне, українською мовою. Віра – філолог-перекладач. Каже, перекласти 4 томи книги, а це 3300 сторінок для їхньої команди – своєрідний виклик. Розповідає, чому вирішили займатися цим проєктом. Коли відбулася анексія 2013 на 2014 рік, то, звичайно, серце болить і відчуваєш певну безпорадність, як ти можеш допомогти в цій ситуації. І, власне, ця книга стала таким поштовхом, що тут ми справді можемо бути корисними. Над створенням першої аудіокниги історії кримських татар працює команда з 5 осіб. Залучається підтримкою кримчан та всіх небайдужих. Багато волонтерів, дуже багато людей, які готові долучатись, поширювати, допомагають перекладати уривки, наприклад, для промо-кампанії, або просто долучають нових доброчинців. Авторка каже, записати всі 4 томи книги Валерія Возгріна займе 2-3 роки. Тому зараз вони налаштовані записати та випустити взимку хоча б окремі розділи книги. Уривки ми будемо їх відбирати з істориками, з кримськими татарами, з українцями. Ще один із авторів проєкту Владислав Зарічнюк розповідає, працювати над перекладом книги подобається. Каже, на переклад одного розділу йде від тижня до 2. Я є одним з перекладачів, тому що у нас є широка команда і кожен в міру своїх зусиль долучається до цього проєкту. Я займався першим томом. Проєкт запустили 30 липня. За 3 тижні організатори отримали понад 3000 гривень благодійних внесків із запланованих 140. Віра переконана, це хороший старт, мотивує не зупинятися. Каже, зараз головне не гаяти часу і працювати над просуванням проєкту, щоб не втратити ресурсів. 6 листопада кампанія має завершитись. І якщо ми зберемо, фонд відродження подвоїть суми для такої успішної, цифрової, технологічної реалізації цього проєкту, так? Але якщо раптом ні, то ці гроші гасяться. Владислав переконаний, що в аудіоформаті книга буде цікавою для багатьох. Сьогодні вона має бути представлена в форматі аудіокниги, тому що це новий формат, актуальний, який сприймає молодь, сприймають люди, які можуть бути зайняті чимось іншим, але паралельно вони можуть це чути. Для Віри важливо, щоб історія кримських татар, яка написана Возгріним російською, була перекладена українською. Ми братні народи, і ми справді співпрацюємо в нашій національній визвольній боротьбі. І дуже важливо, щоб у нас був доступ до саме україномовного контенту, щоб ми могли дізнаватися нову інформацію. Автори Віра та Владислав запрошують кожного стати доброчинцем. Обираєте спільно кошт. Серед проєктів шукаєте наш проєкт, він має назву «Світи народи. Історія кримських татар». Аудіокнига. Власне, ось наш проєкт. Заходите на сторінку проєкту і тут натискаєте «Фондувати». Автори першої аудіокниги історії кримських татар переконують, все, що в їхніх силах, зроблять для його реалізації. У планах на майбутнє випустити аудіокнигу кримськотатарською та англійською мовами. Віра та Владислав впевнені, все можливо, головне – не зупинятися. Ірина Сорока, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим. Бүгін есемен сізден сағылашам, өзіңізге мұқайт олыңыз. Бізге Facebook сәйфемізге қошылыңыз ве қайырлы ақшамлар олсын.